Сәлеметсіздер ме? Осалдық танытып жігіттің дегеніне көндім. Менің жасым қазір 53-те. Алматыға мектеп бітірген жылы келдім. Жоғары оқу орнына түсе алмадым. Сөйтіп, қаладағы белгілі бір зауытқа жұмысқа тұрдым. Нақты атауын жазбай-ақ қояйын. Кім біледі, таныстарым оқып қалса, ұят болар. Бір қызметтегі ағам көмектесіп, көп ұзамай жатақханадан орын алдым. Менің өмірімді күрт өзгерткен осы жатақхана. Жаспыз, жігіт көп, қалай ғашық болмайсың? Мен Қазбек есімді жігітті ұнатып қалдым. Жалпы, жатақханада бұрыннан тұрып жатқан қыздардан ол жайлы тек жақсы пікірлер ғана естуші едім. Ол да мені ұнатты, сөз айтты. Сөйтіп екеуміз жылға жуық кездесіп жүрдік. Күндердің күнінде мен осалдық танытып, онымен жақын қарым-қатынасқа түстім. Олары болғанда бармағымды тістеп қалдым. Қалай қатты қателескенімді кеш ұқтым, жыладым. Қазбек жұбатып, құшағына қысып тұрып, жылама, мен сені еш уақытта тастап кетпеймін. Бұған кінәлі мен. Сен қанша уақыт өзіңді берік ұстап жүрдің. Менің алдымда таза екеніңді білемін дегенде, оны одан бетер жақсы көріп кеттім. Ол тіпті үйлену жайында да әңгіме қозғады. Соған иланып қалған ақымақ басым бір мереке күндері ауылға барғанда анама сыбырлап, осы жақында тұрмысқа шығамын деп салдым. Анам байғұс мәз. Ол да ақырын сыбырлап, мен дайындала берейін деді. Сонымен не керек? Демалыс бітіп, Алматыға келдім. Қазбегім бұрынғыдай емес, салқын, қашқақтайды. Кейін байқадым, жатақханаға жаңадан келген Сәлима есімді бір қызға қырындап жүрген сияқты. Ол қыз да кетәрі емес. Қысқасы, Қазбек мені тастап кетті. Ал менің аяғым ауыр екен. Мен үшін тозақ күндер басталды. Жүкті екенімді айтсам, Қазбек тіпті өзіме дауыс көтеріп, кеудемнен итеріп жіберді. Оның аузынан, мен сені күнде аңдып жүр ғой деймісің? Менен екі қабат екеніңді қалай дәлелдейсің? Дегенді естігенде, өз-өзіме сенбей дал болып қалдым. Бұлай боларын кім ойлаған? Бір жыл бойы кездесіп жүрген жігіттің бір сәтте осылай өзгеріп сала бергеніне таң қалдым. Таң қалдым да одан бетер түңіліп кеттім. Қандай жиіркенішті. От басқаным үшін өз-өзімді жерден алып жерге салдым. Енді қайттым. Қыздар Сәлимаға, сен одан бас тарт, Гүлайымге обал болады, соған үйленсін деп ақыл айтқан екен. Онда ешкімнің шаруасы болмасын, оны Қазбек өзі шешеді деп міз бақпапты. Осылай сорлап қалдым. Мен Қазбек ойланар, ақылы кірер деп жүргенімде, біраз уақыт өтіп абортқа кешігіп қалдым. Дәрігерлер жасанды түсік жасауға үзілді-кесілді қарсы болды. Жұмыста ауыр-ауыр темірлерді көтеріп, бала түсіп қала ма деп едім, жарықтық өмірге келу керек болған екен, түспей қойды. Тіпті неше түрлі дәрі-дәрмек іштім, бәрі нәтижесіз. Жағдайымды естіп, ауылдан әкем мен жездем келді. Олар Қазбекпен жатақханадағы теледидар тұрған демалу бөлмесінде кездесті. Сөйтсем, аппақ шашты әкемнен өте дөрекі сөйлесіпті. Қыздарыңды тәрбиелеп алыңдар, десе керек. Мен әкеме көрінбеймін деп жатақханадан қашып кеткен едім. Әкемнің қалай жер болып кеткенін қыздардан естідім. Соны естіп шынымды айтсам, Қазбекті емес, өзімді жек көріп кеттім. Осыншалықты ақымақ болар ма едім? Менің ішім шығып, білініп қалған айлар. Қазбек пен Сәлима үйленіп, жатақханадан кетіп қалды. Олардың тойлары болып жатқанда мен қан жылап жаттым. Қалай қатты қорланғанымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Кейін естіп жатырмын. Сәлима Нарынқол жақтағы дәулетті асып тасыған жылқышының қызы екен. Бәсе, үнемі импорт киініп жүретін. Көп жылдарға дейін бәріміз бірдей сол зауытта жұмыс істеп жүрдік. Сол зауыттан ешкімнің кеткісі жоқ, өйткені кезекпен үй беретін. Мен ұл тудым. Сәлима бірінен кейін бірі екі қыз туды. Олар пәтер алған жылы мен де үйлі болдым. Ол жылдары мәселен
бір зауыттың жұмысшыларына баспана бір үйден берілетін, яғни оларға да маған да бір жерден бұйырды, тек подъездері бөлек. Кейде көршілерден естіп қаламын, Қазбек ұлын мойындамапты. Бірақ мен өзім білемін, Алла тағала куә, ол Қазбектің ұлы. Мен оны ешкімге дәлелдеп жатпадым, маған оның еш керегі жоқ. Ұлым сондай ақылды болып өсті, оқуда үлгілі оқушы атанды, өте алғыр. Баламды жанымнан артық жақсы көремін. Кезінде одан айырылғым келгені есіме түссе, шошып кетемін. Оны өмірге әкелгенім қандай жақсы болды. Менің бар байлығым ұлым. Кейін зауыт жабылып қалды. Елде аумалы төкпелі кезең басталды. Жекешелендіру саясаты жүріп, зауыт берген үйлерді барлығымыздың атымызға аударып алдық. Айтпақшы, мен бір досыммен жалған некеге тұрып, 2 бөлмелі пәтер алған едім. Бір күнде Алматының қақ ортасынан үй жайы бар әйел болып шыға келдім. Зауыттағылар бірін-бірі жақсы таниды. Кейбіреулермен әлі күнге дейін араласып тұрамын. Естуімше, Сәлима мен Қазбек жақсы тұрмайды екен. Сәлима шайпау әйел деседі. Бірде Сәлима бір қымбат жүзік сатып алғысы келген екен. Қазбек қатты ашуланыпты. Сөйтсе, әйел қолында тұрған $500 жанып тұрған газға тастай салыпты. Менен қызғанғаның осы ақша болса, мәс саған депті. Әйтеуір осы сынды бір әңгімелерді естіп қаламын кейде. Мен тұрмысқа шықпадым. Өмірлік серік болатын жақсы жігіт кездеспеді. Күйеусіз бала туып алған әйел кімге керек? Кейде біреулермен кездесіп жүрдім. Кейін ұлым ержеткенде еркек атаулыны мүлде қойдым. Қазбектер үйлерін сатып, басқа жаққа көшіп кетті. Сәлима екеумізге ортақ бір таныс әйелге. Мен Күлайымның ұлын жақыннан көрдім. Маған Қазбек екен. Ол мойындамаса да, баланың Қазбектікі екендігін мен мойындадым. Маған ол туып бер деп еді, арманын орындай алмадым. Үшіншіміз де қыз болып қалама деп тумадым депті. Оны маған құрбым айтып берді. Ұлым қазір 31-де. Оның еш тарлық көрмей өсуіне қолымнан келгенімді аянбадым. Көп жұмыс істедім. Күн-түн демедім. Бар жиған тергенімді ұлыма жұмсадым. Өзім ешкімге білдірмей, ескі киімдерді өлшеп сататын жерден киіндім. Баламды жоғары оқу орнына оқыттым. Ішпей, жемей, ақша жинап, дипломын алған жылы ескілеу болса да көлік сатып алып бердім. Ұлым еш уақытта әкем қайда, мені неге күйеусіз тудың деген сияқты кінәмді бетіме басатындай әңгіме айтқан емес. Екеуміз бір-бірімізге үнемі қолдау көрсетіп, сырлас болып жүрдік. Әлі де солай. Біреуден артық, біреуден кем. Үйлену тойларын жасап бердім. Ұлым бар үмітімді ақтады. Қазір бір банкте бөлім бастығы. Кезінде репетитордан ақша аямай ағылшынша оқытып едім. Соның көп көмегі тиді. Қазір қазақша да, орысша да, ағылшынша да ағып тұр. Банк өз қызметкерлеріне өте аз пайызбен несие береді екен. Ұлым біраз ақша алып, қаланың сырты жағынан 2 қабатты үлкен үй соғып алдық. Ал 2 бөлмелі пәтерімізді жалға беріп қойдық. Маған Toyota Corolla көлігін сатып алып берді. Келінім де, ұлым да жұмыста. Маған жүктелген бар міндет немеремді балабақшаға алып барып, кешке алып қайтамын. Немереміз екеуміз көлікке отырып алып қыдырып жүреміз. Балапаным сондай тәтті. Келінім де жақсы, тәрбиелі. Қысқасы мен бақыттымын. Тәуба шүкір. Құдай тіл көзден сақтасын. Жатсам да тұрсам да бала шағама денсаулық тілеймін. Құрметті оқырман, осының барлығы сіздерге біреудің қиялынан шыққан кино сияқты көрінетін шығар, бірақ бұл аңыз емес, ақиқат. Кейде өмірімді «Москва слезам не верит» фильміне ұқсатамын. Тек онда кейіпкер фабрика директор болып өседі, ал мен ұлыммен мақтанамын. Хатымның соңында мына бір оқиғаны айтып берсем деймін. Біреуге өтірік, біреуге шын. Үй салып жатқан кезіміз болатын. Балам қағазға бір затты жазып беріп, Сауран базарына жіберді. Осыдан 3 жылдай бұрын. Базар маңы кептеліс, күн ыстық. Тереземді бекітіп алып, желдеткішті қосып қойдым. Көліктер баяу жылжиды. Бір кезде оң жағымдағы көліктен біреудің тесірейіп қарап отырғанын сездім. Жаймен бұрылып қарасам, ескі Мазда көлік екен.
Жан-жағы әбден ұрылған. Кімнің болса да назары бірінші кезекте соған ауар еді. Содан кейін барып көлігінің терезесінен маған өліп қарап отырған адамға көз тастадым. Қазбек екен. Қатты қартайып кетіпті. Шашы ақ басқан, сақал-мұрты өсіп кетіпті. Қарағанда да жай қарамайды. Құдды бір есі аздап дұрыс емес адам сияқты. Шүңірейген көздерімен ішіп жеп барады. Шынымды айтсам, шошып кеттім. Сол жағымда тұрған жүргізушіге ымдап өтініп, солай қарай шықтым да басқа көшеге түсіп кеттім. Менің көлігім жақсы, оныкі ескі, немесе мен байып кеттім. Оның жағдайының түрі анау деген сияқты жат әңгіме айтқалы отырғаным жоқ. Ондайдан аулақпын. Тек басымнан өткен оқиғаны баяндап шықтым. Өткен өміріме қарасам, тура кино бітті. Бірақ сол кинолар өмірден алынған екен ғой. Назарларыңызға рахмет. Өз ой-пікірлеріңізді комментарийда қалдыра кетіңіздер.